Ветеринария саласы реформаланады. Үкімет сағатында соның жай жапсар таныстырылды. Яғни мал дәрігерлікті оқытуға заманауи әдістер енгізілу керек. Мамандардың тұрмыс және жұмыс жағдайына мейлінше жағдай жасау жоспарланып отыр. Бүгінгі ветеринария саласының атыларда заты жоқ. Салдарынан аурулар сан артқан. Тіпті дерт импортталған асыл тұқымды малмен де елге келіп жатыр. Бруцеллез 2%-ға. Вирустық диарея мен инфекциялық ринотрахит 13%-ға көбейген. Ал сары ауру 5 есе, сібір жарасы 6 есе өсіпті. Атырау облысында қазір ана жылқы малының өлім жітімі бар. Ол да неден шығып отыр? Егер тереңірек қарасақ, ол жақтағы су жергілікті жердегі біздің вет мамандардың жоқтығынан, үйірдегі вет лабораторияның жоқтығынан, дер кезінде жаңағы оның қанын алып, оның жаңағы анықтап, бұл бруцеллез ба, басқа ма, әлде қандай бұл жаңағы өзекті аурулар опасный болезньге жататын белгіленбей, оған ешқандай шара қолданылмағандықтан да міне осындай біз өлім жітімге малдың арасында тап болып отырмыз. Мал жұтаса ветеринарлардың қалтасы жұқа. Содан салаға сұраныш жоқ, маман тапшы. Қазір 810 кадр қажет. Онсыз да қатар жетіспей жүргенде жүктемелерде реттелмеген. Мысалы, бір ауылда мыңғырған мал болса, енді басқа жерде санаулы саулық. Бірақ еңбек ақылары бірдей. Ветеринарлық инспекцияның қызметін сапалы жаңа деңгейге көтеру керек. Бұл эпизоотиялық жағдайға, заң талаптарының орындалуына жауапкершілігін арттыру болса, екінші жағынан материалдық техникалық ресурстармен және арнайы көлік құралдарымен жабдықтау қажет. Жұмыс жүйелі жүру үшін интернет жүйрік болуы тиіс. Ал ветеринарлар құжаттасып уақыт ұттырады. Бірақ құзырлы министрлік құр уәдеден аса алмай отыр. Жылдан жаңылсатын әдеті тағы бар. До 2024 года до конца планируем все 1200 с лишним сел покрыть интернетом. 2024 или 2124 год? Да-да, я так грустно шучу, потому что мы уже здесь столько сроков слышим и каждый раз никак не на опережение. Жылда жырлап, әйтеуір бұл мал дәрігерлерінің жалақсы 33%-ға өсті. Енді 60%-ға дейін арттыру жоспарланып отыр. Ал еңбек демалысына шықса, 2 сыйақы төленеді. Ақылы қызмет көрсетіп, қосымша табыс табуына да болады. Ветеринар мамандығына ауылдық квотаны 70%-ға дейін көбейтпек. Бастысы, малды сырғалауға салғырттық танытпау қажет. Әйтпесе, сырғаланбаған түліктің қожайыны көп нәрседен құр қалады. Су тасқынынан болып жатқан мал шығыны негізі сақтандырылмаған жағдайда біздің заңдама негіздемеде шығын төлеу деген қағидалар жоқ. Сол себептен сақтандырылмаған малдың шығынын төлемейміз мемлекет тарапынан. Ветеринария саласына жан-жақты қолдау жасалады. Қосымша құжат биологиялық қауіпсіздік деп аталады. Ол заң жобасы сенаттың қарауында жатыр.